Сәлем достар, бүгін сіздермен ішкенде шөліңді қандыратын тарыдан шай дайындаймыз. Тарының құрамында көптеген дәрумендер бар. Сүйекке, жүрекке, иммунитетті көтеруге керек магний, фосфор, калий, цинк көп. Және де бауыр жұмысын, ішек қарын жұмысын жақсартады, қан қысымды реттейді. Және емізулі аналардың сүтін құнарландырады, қоюландырады. Алдымен шәугімге суымызды құйып қайнатамыз. Су қайнаған кезде үстіне сүт құямыз. Сүтіміз қайнай бастағанда үстіне мөлшермен тарын саламыз. Мен 2,5 қасық салдым. Бұл жуылған, қуырылған таза тары. Енді бір бұрқ еткізіп қайнатамыз. Бұрқ етіп қайнаған кезде көп қайнатып керек жоқ. Мінекей қайнады. Енді үстіне 1 шай қасық шайымызды саламыз. Енді шайды бұқтырып қоямыз. Қайнатпаймыз, шайымызды бұқтырып қойсақ жеткілікті. Бір араластырып жібердім. Мінекей шайымыз дайын. Қою, керемет болып шықты. Ауызашарға міндетті түрде дайындап көріңіздер. Иісі бұрқырап, кереметтей болып шығады. Менің рецептіммен дайындаған болсаңыздар, маған тіркеліп кетіңіздер, лайк басып кетіңіздер, және жоғалтып алмас үшін қоңыраушаны басып кетіңіздер. Мен сіздермен алда көптеген рецепттермен бөлісетін боламын. Назарларыңызға рахмет.